2024 жыл облыс спортшылары үшін жеңіспен басталды. Жас өспірім баскетболшы қыздарымыз Қазақстан Республикасының жеңімпазы атанды. Чемпиондармен әріптесім Қалымбек Мұхамедов кездесіп келді. Бұрымды баскетболшыларымыздың ел чемпионатындағы үздік нәтижелері көңілге қуаныш елатады. Осыдан 2-3 жыл бұрын жерлестеріміз жүлделі орындардан көрінсе, міне 2024 жылдың басында Күйшес қаласындағы жақсы екі базасында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатында суырдып алға шығып чемпион атанды. Демек, өңірде спорттың осынау қиында қызықты әдемі түрінің мықтап дамып келе жатқандығын көрсетсе керек бұл. Ел чемпионатынан алтын медальмен оралған баскетболшы аруларымыздың аз кем тынығуға дамыршалар жоқ. Бірден Қажымқан спорт кешеніндегі залда кезекті жаттығуларына кірісіп кетті. Самая трудная игра. Ең қызық және қиын ойын Астана қыздарымен болды. Алдыңғы кездесулерде оларды ой сырата ұттық. Ұлттық финалда сол жеңісті баянды еттік. Сөйтіп көптен бергі арманымызға қол жеткізіп, Қазақстан чемпионы атандық. Биылғы жыл жарыстарға толы. Соның бірі жастар ойындары. Қазақстан Республикасының чемпионатында біздің бұрымды баскетболшыларымыз Милана Кретеушпе, Регина Сапченко үздік ойыншы атанды. Соңғы жылдары өңір құрамасының сапына аудандар мен ауыл аймақтардан да бірнеше ойыншы шақырылды. Қуанарлығы қазақ қыздарда баскетбол ойнап жүр. Мен 5 жыл Қажымқанда ойнап жатырмын. Мен тренерім Татьяна Владимировна, Виктория Олеговна. Осы тренерларыма рахмет айтамын. Көп маға үйретті мені. Баскетболды мені анама келген ойнауға. Сон кейін мен өзім әрі қарай ойнап кеткен. Осы чемпионатта өте қиын болды, бірақ біз командамен жақсы ойнап, бірінші орынға ие болдық. Әйелдер баскетболының тізгінін нық ұстаған анасы мен қызы Татьяна мен Виктория Волковлардың армандары асқақ. Олар өз шәкірттерін олимпиада ойындарынан көргілері келеді. Қалымбек Мұхамедов, Жүрсін Өмірзақ, Алмас Әдуақасов, Көкше, Ақпарат, спорт.